Кішкентай балалар арасында түн ортасында пайда болатын құрғақ үрмелі жөтел ең жиі кездесетін симптом. Алайда бұл жағдайды емдемесе бірнеше асқынуларға алып келетіні рас. Сондықтан бүгін осы мәселені студиямызға білікті маман, балалар инфекционисті Жанар Сәмбетқызын шақырып отырмыз. Баланың даму барысы бірнеше кезеңге бөлінеді. Ерте даму барысы, ерте балалар кезең ол 1 және 3 жастың арасында. Бұл кезде ларингит, үрмелі жөтел симптомы жиі пайда болатын вирустық ауру бар. Сол жайлы тоқтайсаңыз. Оны жете ларинготрахеит дейді. Ол баланың жаңағы көмейінің үлкендерге қарағанда көмейдің өте тар болуы. Кейін бала өскен сайын ол жаңағы өзі кеңейеді. Ол жерде жаңағы вирустардың және бактериялардың салдарынан қабыну пайда болады. Жаңағы өзі тар көмей, одан сайын жаңа ісініп, ол жерде сілекей болмаса қақырып тұрып қалады, тыныс алуы қиындайды. Жанар Сәмбетқызы, ол неліктен түнде басталады? Көбісі балдар түнде қиналады ғой. Өзі нерв системасы симпатика, парасимпатика деп бөлінеді ғой. Және вагус деген болады. Түнде сол царство вагуса дейді. Сол кезде өзінің қозатын кезі. Күндіз бала бірқалыпты жағдайда жүреді, түнде күшейе бастайды. Ал шағымдарына тоқталатын болсақ, үрмелі жөтел тағы да қандай шағымдар болуы мүмкін? Енді бірінші симптомы ол вирус, қоздырғышы вирус және бактерия болғандықтан бірінші дене қызуы көтеріледі, аздап баланың тамағы жыбырлайды, аздап жөтел пайда болады. Сондықтан түнге қарай ол симптомдары күшейеді де, көмейі тарыла бастағаннан кейін жөтел үрмелі бола бастайды. Және тыныс алуы қиындайды. Ол өте қауіпті, өйткені тыныс жолы тарылып, балада кегезде жаңағы ауыр жағдайға әкеліп соғуы мүмкін. Сондықтан ондай жағдай пайда болғанда дереу түнде болатын болса жедел жәрдем шақырту керек, күндіз болса өзінің педиатрына қаралу керек. Менің ойымша осы медициналық деректерге қараған кезде 1 немесе 3 жастың арасында иммунитеттің нағыз құрылу кезеңі болады. Ол кезде баланың ағзасының инфекция, микробқа қарсылығы төмен болады. Сол себептен осы жаста балалар жиі ауырады. Солай ғой. Енді иә, соғанда байланысты, иммунитеттің түзілуіне байланысты. Сіз студияға осындай небулайзер, ингалятор алып келіпсіз. Сол жайлы айтып кесеңіз, бұл әр жанұяда болу керек. Иә, енді бұл ең алғашқы көмек болып саналады. Үйде мынадай небулайзер болатын болса, және де үйде мынадай пульмикорт, ең бірінші будасенит деп айтады, және де натрий хлориді 0,9%, осыны қолдану арқылы, тұз ерітіндісі, осыны қолдану арқылы жаңағы симптомдарын қайтаруға болады. Ол үшін оның әр жасына қарай дозировкасы бар. Мынау пульмикорт өзі 2 миллилитр мынаның ішінде, мына құтыда. Соны бір жасқа дейінгі балаға 0,5 миллилитр аламыз да, одан 0,9% натрий хлоридтан 2 миллилитр. Бұл дәріні жай дәріханада сатылады ма? Сатылады. Егер балада жиі болатын болса, үй жағдайында ұстауға болады, бірақ та бұны жиі қолдануға да болмайды, өйткені бұл гормоналды препарат. Сондықтан әр ата-ана өзінің жанұясында кішкентай балаңыз болса, осындай небулайзер дейді, немесе ингалятор дейді, солын алып қою өте жөн. Өйткені бұл ауру түнде күшейе бастайды. Ол жедел жәрдем келем дегенше осы небулайзер арқылы біріншілікті көмек жасауларыңызға болады. Солай ғой. Қалай қолдану керек, көрсетсеңіз? Егер бала бір жасқа толмаған болса 0,5 миллилитр мынадай шприцпен, инемен сорып аласыз. Бір жасқа толмаған балаға 0,5 миллилитр. Бір жастан асқан балаға 1 миллилитр. Бұл дәрі жаңағы көмейдегі тарылуды және қабыну ісінуін қайтарады. Бұл дәріні жай ғана емес, тұзды ерітіндіге қосамыз. Қандай концентрация? Мынадан 0,5 алатын болсақ, және де 1 миллилитр алсақ та мынадан 2 миллилитр алу керек. Сонымен мына жерде небулайзердің өзінің мына жерде стаканчигі болады, құтысы. Осыған жаңағы растворларды бірінші ерітінді құямыз, пульмикорттан құямыз, сосын кейін 2 миллилитр тұз ерітіндісінен құямыз 0,9% мында. Сөйтіп баланың аузына бүйтіп орташа уақытпен 10-15 минут, 7-8 минут, неге болмаса 10 минутқа дейін барады. Сол уақытта демалдыру керек. Осы ларингитке шалдыққан бала мұның күтуі қандай болады? Бірінші ол баланы тыныштандыру керек, сосын кейін көбірек сұйықтық беру керек. Бұл вирус ауру ғой.
жалғыз вирусты емес, және де бактериялармен де қоздыруы мүмкін. Басқа балалармен бір бөлмеде болуға бола ма? Енді бұл... Балабақшаға баруға бола ма? Мұндай жағдайда балаларды оқшаулау керек. Жанар Сәбетқызы, сізге көп-көп рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет.